Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, эфирде бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі студияда Қайрат Айдашев. Тілшілер дайындаған жаңалықтармен таныс болыңыздар. Облысымыздағы Абай қаласының тұрғындары әжеміздің пәтерін пәтер иелер кооперативінің төрайымы өзіне мұра ретінде заңсыз жазып алды деп шағымданып отыр. Қаламыздың мәдениет және орталық саябағының су қоймасында адамның басы табылды. Кеншілер шаһарында жаз мезгілінде көптеген шаралар қолға алынбақ. Облысымыздағы Абай қаласының тұрғындары әжеміздің пәтерін пәтер иелер кооперативінің төрайымы өзіне мұра ретінде заңсыз жазып алды деп шағымданып отыр. Айтуларынша, ол зейнеткердің мінез құлқындағы ауытқушылықты пайдаланып әжелерін үш ай қамауда да ұстаған көрінеді. Они тебя били. Я говорю, а кто меня там бил? Там меня никто не бил. Там мои дети, мои внуки. Күннің кейін кешкен Клавдия Смирнованы жақындары Ирина Кейлер атта әйел үш ай бойы қамауда ұстаған дейді. Өзіне таныс емес пәтерге кіргізіп алған келіншек күнде сыртынан қамап кетіп жүрген сөздерінше әжеге жататын орынды оңдырмаған ол қарттан ішер асты да аяған көрінеді. Ең сорақысы айтқанына көнбеген кейуанаға дәрі берген кездері де болған дейді туыстары. Көп дәрі беретін, соны іш дейтін, мені солай ұйықтатып тастайтын, тамақ бермейтін, мені сыртымнан жауып кететін, әрі қарай не болғанын ұмытып қалдым. Клавдия әженің айтуынша, сондағы діттегені қарттың өз пәтерін сыйға тарту туралы құжатына қол қойдыруды көздеген. Ирина Кейлер атта әйел ақыры дегеніне жеткен. Ойда жоқта баспаналарынан айырылып қалған кейуананың жақындарының шағым жазбаған жерлері қалмаған. Менің әжем пәтерді Ирина Кейлердің атына жаздыртқанын қазір білмейді. Ол кезде не істегенін ол білмейтін. Бізде қажетті құжаттар да бар. Полицияға шағым түсірдік. Олар арызымызды қабылдады. Бірақ сәл кейінірек ол арыз аяқ астынан жоғалып кетті. Сөйтіп қылмыстық іс қозғалмай қалды. Бұл мәселе Татьяна Пряхинаның да басынан өткен. Айтуынша, осыдан 5 жыл бұрын үйіне келген Ирина Кейлердің адамдары әйелді пәтерінен күштеп шығарып, құжаттарға қол қойғызған. Напишите это. Вас хотят забрать квартиру, понимаете? Мен қаржы полициясына да жүгіндім. Барлық құзырлы мекемелерге бардым. Олар барлығы бірге қарға қарғаның көзін шұқымайды. Мен енді қайда барарымды да білмеймін. Алталай жанды жылатқан Ирина Кейлердің өзі керісінше жәбірленушілердің өзіне кінәр туда. Түсірілім тобымызбен бетпе-бет сұхбаттасуға келіспеген әйел пәтерді Клавдия Смирнованың өзі сыйға тартты дегенді айтады. Бұл пәтерді ол менімен бірге тұрғанда өзі сыйлаған. Ал мынау екі нашақор мен маскүнем туралы тіпті естігім де келмейді. Төрт айға созылған пәтер дауы немен аяқталатын әзірге белгісіз. Әлі күнге дейін қылмыстық іс қозғамаған тәртіп сақшылары сұхбат беруге де асығар емес. Ал баспанасынан айырылғалы отырған отбасы істің соңына дейін барамыз деп отыр. Мейрамгүл Салқынбаева, Айдын Жақан, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал қаламыздың мәдениет және орталық саябағының су қоймасында адамның басы табылды. Сұмдықты байқаған саябақ демалушылары бірден полиция бөлімшесіне хабар берді. Оқиға орнына жеткен тәртіп сақшылары мен төтенше жағдайлар қызметкерлері басты су ішінен алып шыққан. Белгісіз адамның денесін іздемек болған сүңгуірлер ешқандай мүрде табалмады. Алдын ала болжамдар бойынша осылайша күдіктілер жасаған қылмысын жасыру үшін адам денесін мүшелеп тастаған. Қазіргі кезде тергеу амалдары жүргізілуде. Кеншілер шаһарында жаз мезгілінде көптеген шаралар қолға алынбақ. Бұл туралы қалалық спорт бөлімі мәлім етті. Соның бастысы ретінде мектептердің жанында орналасқан мекеме қызметкерлерін спортқа болу. Олардың дайындалуына мектеп спортзалдары кешкі уақытта берілмек. Сонымен қатар спорт ғимараттарын салу қарқынды жүріп жатыр. Ағымдағы жылдың соңына дейін Майқұдық елді мекенінде спорт кешені тұрғызылып, қолданысқа беріледі. Бір Шахтинскіде осындай ғимарат 2015 жылы басталып, 2017 жылға қарай өз спортшыларын қабылдайды деп күтілуде. Қазіргі таңда Қарағанды қаласының дене тәрбиесі және спорт бөлімі жазғы маусымда ересектерді спортпен шұғылдануға тарту бойынша жұмыс жүргізуде. Оның ішінде қазіргі таңда орта мектептердің спорттық нысандарында, спортзалдарында жанында тұрған мекемелер, жұмыскерлер, қызметкерлерін спортпен шұғылдануға тарту. Құрметті көрермендер, алда шағын жарнамалық үзіліс, бізбен бірге болыңыздар. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Хергюль, сауда белгілерімен.
Торговая марка «Галвин» представляет эконом-серия «Профиль Галтек» 53 серии. Эконом-система трехкамерных профилей монтажной шириной 53 мм представляет собой качественное и экономичное решение. Если вам нужны внутренние перегородки в магазин, офис, балкон или лоджию, это ваш профиль. Стандартная система «Профиль Галвин». «Профиль Галвин» 60 серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона. Система «Стандарт» относится к классу А, а значит полностью соответствует современным требованиям к качеству оконных и дверных профилей. А теперь новинка. Серия «Эксклюзив». Пятикамерный профиль «Галвин» 70-й серии. Монтажная ширина 70 мм. 5 камер и наличие дополнительного паза для резинового уплотнителя значительно повышают тепло- и звукоизоляцию. Толщина лицевых стенок 3 мм. Помимо белого цвета, профиль «Галвин» выпускается в 6 цветах. Золотой дуб, махагон, мореный дуб, темно-коричневый, орех и серый. Но и это еще не все. Имеются профили односторонние, внутренние и наружные ламинации всей цветовой линейки. Все профили торговой марки «Галвин» и «Галтек» не содержат свинца и на 100% соответствуют санитарно-эпидемическим нормам. Профиль «Галвин» – морозостойкий, надежный, прочный. Ақордада жоғарғы еуразиялық экономикалық кеңес отырысының алғашқы жиналысы өтіп, үш мемлекет келісімге қол қойды. Алдағы уақытта осы үш мемлекеттің экономикалық үрдісі өзара тығыз байланыста дамымақ. Тілші материалында. Жиын барысында Қазақстан, Ресей, Беларусь мемлекеттерінің президенттері кездесті. Кездесуден соң шағын отырысқа Армения және Қырғызстан мемлекеттерінің басшылары бақылаушы ретінде қатысты. Еуразиялық экономикалық кеңестің күн тәртібінде 7 мәселе қаралды. Барлық сұрақтар сарапшылар мен вице-премьерлер талқылады. Наблюдая то, что происходит в вашем регионе и то, что сегодня происходит. Атап айтқанда, сіздердің өңірде Қазақстанда өтіп жатқан кеңес өте үлкен дүние. Айналада экономикалық майдан болып жатқанда, сол майданда бейбіт жолмен шешпексіздер. Бұл сіздердің экономикалық тұрғыда дамуларыңызға сеп болады. Қарағанды облыстық мәслихат депутатының айтуынша, Қазақстан, Беларусь, Ресей мемлекеттерінің өзара одақ құруы үш елге де тиімді болмақ. Себебі екі арадағы жол транспорты, бәсекелестік пен жаңа технология дамиды. Осылайша аталған мемлекеттерге қажетті инфрақұрылымдар да өркендейді. Тауар айналымының аясы кеңейіп, үш елдің халқын қосқанда 170 миллион тұтынушы болмақ. Исторический день. Почему? Потому что буквально несколько минут назад. Барлық шешім шақтың кеңес мүшелерінің 100% дауыс беру арқылы жүзеге асады. Бұнда шағын қалаларды дамыту бойынша да тиімді байланыстар жасалады. Оның ішінде мысалы Жезқазған қаласы Азия мен батысты байланыстыратын алтын өзек болмақ. Сондай-ақ жиын аясында Қырғызстанның жол картасы бағдарламасы қарастырылмақ. Үнді елі мен Түркия аталмыш кеңеске қызығушылық танытуда. Бұл әзірге шараның бастамасы ғана. Ал бұл одақтың қаншалықты жұмыс атқаратынын уақыт көрсетпек. Жаңабек Нарев, Олжас Қаббасов, Ернұр Жомарт, бірінші Қараған телеарнасы. Нұр Отанда еуразиялық экономикалық интеграцияның қазіргі таңдағы маңызын талқылады. Онда еліміздің еуразиялық экономикалық одақ туралы келісім шартқа қол қойып жатқанына байланысты ел дамуының перспективалары тақырыбында отырыс өтті. Толығырақ тілші тарқатады. Облыстық демократиялық күштер коалициясының ұйымдастырып отырған жиыны еуразиялық одақпен бірлесе жұмыс жасаудағы мүмкіндіктерді насихаттау. Атап айтсақ, тауар тасымалдау, еңбек ресурстары мен қызмет, инвестиция тартуға жол ашылмақ. Мәдениет Божбанов еуразиялық одақпен келісімшарттың экономикалық бизнесте кәсіпкерлікті дамытуға пайдасы тиеріне сенімді. Бұл проводился анализ при подготовке данного проекта. Конкретно преимущества Казахстана или казахстанского бизнеса, они очевидны. То есть среди всех этих стран самое благоприятное условие для привлечения инвестиций – это наш регион. Да? То есть это Казахстан однозначно. Вот. И в плане, то есть мы ожидаем от этого соглашения, что это будет в основном приток иностранных инвестиций. Это совместные предприятия. Сегодня мы неплохо торгуем с нашими соседями, с Россией, с Белоруссией. У нас идет темп роста в этом отношении. Вот. И некоторые наши корпоративные предприятия уже достаточно крепко закрепились и на российских рынках, и на белорусских рынках. Я считаю так, что эта интеграция, она будет способствовать участию казахстанского бизнеса в экономике России и Беларуси, так это будет способствовать, чтобы правительство Республики Казахстан принимало более динамичные решения и правильные решения в поддержке наших отечественного бизнеса.
Евразиялық экономикалық одақ аясында Қазақстан, Ресей, Беларусия мемлекеттері 2 триллион долларды үш елдің кәсіпкерлерінің бизнесін дамытуға бөліп отыр. Алғаш 30 елдің қатарына ену мақсатында елдердің экономикалық тұрғыда бірігуі де елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың 1994 жылы одақ құруды тұңғыш ойлап табуының көрінісі. Қадиша Оспанова жиында интеграциялық дамудағы маңыздылыққа тоқтала кетті. Қаламыздағы жастарда Еуразия экономикалық одақтың Қазақстан үшін жаңа даму мен тұрақты стратегияны қалыптастыруға зор мүмкіндік беретініне үміт артуда. Жас отан жастар қанаты мүшелері де келісімшартты қолдайтындықтарын жеткізді. Қазіргі таңда біздің жастарымыз Европада болсын, Азияның дамыған елдерінде оқып жатыр. Егер де біз осы келісімшартқа қол қойсақ, біздің мүмкіндіктеріміз одан әрі көбейеді деген ойдамын. Сондықтан да біз қараған жастар бұны қолдаймыз және қолдаймыз. Қазақстанның демократиялық күштерімен қатар саяси партиялары Еуразиялық экономикалық одақтың еліміздегі алыс жақын шет мемлекеттермен тығыз байланыс орнатуға бағдар берерінде сенімді. Мақсат Бесенаев, Олжас Кабасов, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанд телеарнасы. Жаңалықтарым жалғастырамыз. Теміртау қаласының тұңғыш президентінің тарихи және мәдени мұражайы ғимаратында жас инспекторлардың екінші республикалық слеті болып өтті. Халықтың тыныштығы мен сақтығын бақылайтын ішкі істер департаментінің жас қызметкерлеріне тәжірибе алмасуға зор үлесін қосатын жиында аға алқасы да қатысты. Толығырақ келесі бейне материалда. Елбасының жолдауын жүзеге асыру шеңбер аясында өтіп отырған республика көлеміндегі слетке Теміртау қаласының әкімі мен құқық қорғау органдарының басшылары сонымен қатар ардагер кеңесінің төрағасы қатысты. Биылғы жылы ішкі істер департаментінің 40% жас қызметкерлер құрап отыр. Кездесу барысында сөз алған қаржы полициясының генерал-майоры Еркін Кененбаев кейбір орта буынды қызметкерлерінің тәжірибесіздіктерінің арқасында сыннан сүрінгендерін жасырмады. Дегенмен жоғарыда айтылған сындардан толыққанды өткеру үшін жас мамандарға барынша іс тәжірибелермен алмасқанымыз абзал, дейді Қызылорда өңірінен келген жас сержант Мағжан Нәлібаев. Істеген жұмыстарына қызығып бала кезден армандайтын полиция қызметкері болуды. Вот кеше 2013 жылы желтоқсан айында менде полиция қызметінің формасын кидім. Оны өте қуанышпен айта аламын. Әрине қызық, әрі қиын жағы да бар полиция қызметкері болуын. Қоғамдық тәртіпті сақтауды басты мақсат ретінде алға қойған аға буын жаңадан келген жас мамандарға өз тарапынан барынша көмектерін аямайтындарын айтты. Құқық саласында 10 жылдық тәжірибесі бар әскери бөлім командирі орынбасары Мұратбек Вазлиев қанаттары жазылмаған қызметкерлерге кеңесін айта кетті. Бір қарын майды бір құмалақ шертеді деп, арасында болып жатқан келеңсіз тірліктер болады, әрине оның бәрін жалпы бір жүйеге қою бүткіл осы ішкі істер саласындағы қызмет атқаратын барлық погон таққан қызметкерлердің негізгі міндеті болып есептеледі. Міне осы тұрғыда тағы да біздің қазағымыздың жақсы мақалы бар, ұстаздық еткен жалықпас дейді. Жаңағы кім Абай атамыз айтады ғой, сол сияқты мінекей ұстаздық етуден біз тәлімгерлер жалықпаймыз. Енді алдағы уақытта мінекей осындай слеттар, тәлім тәрбие жұмыстары, идеологиялық жұмыстар көп болатын болса, осындай келеңсіз жағдайлардың біршама азаюына себепші болады деп ойлаймын. Погон кигендер жұмыс күн тәртібінің мөлшерленбегендігіне қарамастан қоғамның сенімін ақтауға бар үлестерін қосатындарын айтты. Айман Сағатай, Қайрат Рашитов, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Футболдан ел біріншілігінің 14-ші турында жергілікті Шахтер командасы турнирлік кестенің соңында орналасқан Семейлік Спартакты қабылдап 1-0 есебімен жеңіске жетті. Жалғыз голдың авторы литвалық легионер Вичус. Турнирлік кестенің 3-ші орында орналасқан Кеншілер қаласының командасы Премьер Лигаға биыл жолдама алған Семейлік Спартакты қабылдады. Футбол мамандары бұл кездесуде Шахтердің қарсыласын ойсырата ұтатынына нық сенімді болған. Шындығына келгенде болжамдарының барлығы орындалмай, Кеншілер ұжымы 1-0 есебімен ғана жеңіске жетті. Гол авторы жартылай қорғаушы Вичус.
Бірінші таймда жерлестеріміз гол соқса, екінші кезеңде Спартактың ойын өрнегі жақсарды. Мокин қақпасына Азауски, Ерсалимтер бірнеше қауіпті сәттерді төндірді. Пропустили гол со стандарта, но а так, в принципе, игра равная была. Айып добынан гол жіберіп алдық, былай ойын тең өтті. Жаңа бапкеріміз жақсы адам, мықты жаттықтырушы. Кішкене жолымыз болмай қалды. Жігіттер мықты, соңына дейін айқасты. Шахтерлықтар да қарап қалған жоқ. Екінші таймда ойынға шыққан Жаңғылышбай, Қонысбаев, Мұрзаевтар команда шабуылын күшейтті. Бірақ олар да гол соғатын мүмкіндіктерді оңтайлы пайдалана алмады. Вроде бы играли две команды последние аутсайдеры. Ұпайлар қиын жолмен келуде, ең соңғы аутсайдермен айқасты әрен ұпай жинаудамыз. Аутсайдерлерге қарсы дайындалу қиын болды. Осының бәрі бізге қиындық тудыруда. Ең бастысы үш ұпайды алдық. Шахтер бірінші маусымда келесі ойынды атыраулықтармен ойнамақ. Содан кейін футболшылардың көбі ұлттық құрамада өнерін көрсетпек. Талғат Қалиұлы, Олжас Ғаббасов, Ернұр Жомарт бірінші қараған телеарнасы. Велоспорттан Азия чемпионаты өткізілуіне байланысты 27 мамыр мен 1 маусым аралығында тасымалдаушы көлік қозғалысы кестесінің уақытша өзгертілуі жайында мағлұмат. 29 мамыр сағат таңғы 07:00-ден 13:30-ға дейін, 30 мамыр 07:00-ден 18:30-ға, 31 мамыр 07:00-ден 19:00-ге дейін, 1 маусым 07:00-ден 17:00-ге дейін аралықта жарыс біткенше тасымалдаушы көліктер көшелерде келесі тізім бойынша жұмыс жасамақ. Нөмірі 012 бағыт құрылысшылар Шахтер даңғылы бойымен әрғарай жол кестесі бойынша. Нөмірі 011 бағыты Мұханов, құрылысшылар Волочаев, Купская көшелер бойымен әрғарай жол кестесі бойынша. Нөмірі 07 бағыты Аян сауда орталығы оңтүстік шығыс автостанциясы Бөкетов көшесі университет көшесі бойымен әрғарай жол кестесі бойынша. Нөмірі 29 бағыт Степной 1, 2, 3, 4 ықшам аудандарымен құрылысшылар даңғылын бойлай университет көшесі қиылысымен әрғарай жол кестесі бойынша. Нөмірі 3-ші бағыт Степной 1, 2, 3, 4 ықшам аудандарымен Мұханов құрылысшылар даңғылы университет көшесін бойлай әрғарай жол кестесі бойынша. Нөмірі 7-ші бағыт Корзина сауда орталығымен Мұханов құрылысшылар даңғылы университет Купская көшесін бойлай әрғарай жол кестесі бойынша. Нөмірі 33-ші, нөмірі 45-ші бағыты Мұханов құрылысшылар даңғылы университет көшесін бойлай әрғарай жол кестесі бойынша. Нөмірі 5, 19, 41, 53, 43 40-шы бағыттар орбит ақшам ауданындағы айналманы айналып өтіп, құрылысшылар даңғылын бойлай университет көшесі қиылысымен әрғарай жол кестесі бойынша. Нөмір 56-шы бағыт Волочаев университет Шахтер көшесін бойлап әрғарай жол кестесі бойынша. Нөмір 46-шы бағыт Мұханов құрылысшылар даңғылы университет көшесін бойлай Купская Гудермесская көшесінен соң әрғарай жол кестесі бойынша. Нөмір 01-шы бағыт университет Шахтер көшелерінен соң әрғарай жол кестесі бойынша. Бүгінге келіп түскен жаңалықтардың реті осындай болды. Егер де қандай да бір қызықты да маңызды ақпараттарыңыз болатын болса, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын, амандықта жүздескенше ағайын.